Altın Qasır bala bağışasında tört tülügüm tırlıgımının ırısı taqırbında şara ötti. Kişkentay bildirşinlerimizge üy januarlarının qatır kasiyetin berer paydasın dәріптеу мақсатында өткен шараға ата-аналар белсене қатысты. Балалар әуелетіп ән салып, мың бұралып биледі. Арнайы сахналық қойылым қойып көрермендерді таң тамаша етті. Ал бала бақшада мұндай мерекелі шаралар тұрақты түрде өткізіліп тұрады екен. Кесін таңдап алған төрт түлігім тірлігімнің тыныс деген тақырымызда алғандағы мақсатымыз балабақшадағы балапандарымызға, бүлдіршіндерімізге осы төрт түліктің маңыздылығын, адамзатқа пайдасын, сонымен қоса олардың терісінен, жүннен жасалатын өнімдер арқылы мәдениетімізді насихаттау болып табылады. Балабақшамызда 99 бала бар. Қазіргі Наурыз мерекесіне 150-дей ата-анамыз белсенді қатысып, атсалысып жатыр. Балабақшада 5 топ бар. Тәрбиешілеріміз бәрі өз саласының мамандары. Өз кәсіптерін сүйетін, әрдайым әрине өздерін жетілдіріп отыратын жас ұстаздар. Біздің мақсатымыз заманауи тәрбие үлгілерімен халқымыздың мол қазынасындағы құндылықтармен біріктіре отырып, балаларға жақсы тәрбие беру. Ата-аналар 5 түрлі топтарға бөлініп, 4 түліктерді балабақшаға алып келіп, олардан қандай өнімдер алуға болатындығын көрсетті. Жайылған ақ дастархан үстінде ақ пен ұлттық өнімдерден ерекше тағамдар даярлапты. Мәселен, түйеден алуға болатын киімдер мен сусындар жайында Қошақан тобының мүшесі өз ойын білдіріп, балабақша ұжымына алғысын білдірді. Тыңғасыр балабақшасына 3 перзентім келеді. Өзім Алланың берген 9 перзентінің анасымын. Бүгін Алтынғасыр балабақшамыз керемет мерекелік іс-шара Наурыз мерекесін ұйымдастырып жатыр. Болашақ тобы, үлкен балам, болашақ тобының түйе малы түсті, жануары түсті. Барлық түйеден шығатын дүниелер, түйенің жүні, түйенің құрты, ірімшігі, түйенің жүнінен алған киімдер, барлығын алып келдік мына жерге көрмеге, қазір таныстырамыз. Керемет мерекелік іс-шара, өте керемет, өте жоғары деңгейде өтуде. Мына балабақша ұжымына алғысымыз шексіз, үлкен рахметімізді айтамыз. Ата-аналар отбасы мүшелерімен бірлесіп сәндік ұлттық киім үлгісін көрсетуден байқауға түсті. Қазақи отбасының керемет үлгісін, ұлттық киімнің құндылығын, салт-дәстүрдің маңыздылығын баланың бойына сіңіріп өсірсек, келешекте алары мен берері мол болады деген сенімдерін жеткізді. Осы балабақшаға менің бір қызым келеді. Өте қуанып, осы балабақшаға барам деп солай қуанып келеді. Бүгінгі өткізіліп жатқан іс-шара Наурыз болып жатыр бізде. Өте жақсы, жоғары дәрежеде ұйымдастырылған. Жаңа көрмелерді көрдіңіздер, көрмеге, төрт түлікке байланысты заттар алып кеп қойдық. Бүкіл ата-аналармен ұйымдастырып, тәрбиешілермен бірге ұйымдастырып істеп жатқан шарамыз осы болып жатыр. Балалар өте қуанып жүр, барлығына да ауыз тидіріп, барлық мысалға бізге ешкі берілді, ешкіден жасалынатын бұйымдар алып келу керек болды. Оған іздеу көп өте қиын болды бізге. Өйткені ешкіден негізі көп зат жоқ қой, бірақ соны іздеп тауып ата-аналармен ұйымдастырған кейде алып келдік. Ешкіден жемпірлер, жаңағы орамалдар таптық. Сосын қазір балаларға концерттік бағдарламасы болды, балаларымыз биледі, ән айтатындары ән айтты. Осы балабақша ұжымына рахмет айтамыз. Алтын ғасыр балабақшасының ұжымы да балаларға мерекелік көңіл күй сыйлап, отбасы құндылықтарын дәріптеді. 100-ге жуық баланың бастапқы тәрбиесімен айналысатын мекемеде жоғары білікті мамандар жұмыс жасайды. Ал бұл жоба әрі қарай жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар.